Ақтауда бірер апта бұрын жауған нөсер жауынан кейін су жаңа тұрғын үй кешенінің іргетасы үгітіліп жатыр. Төрт ай бұрын ғана баспана кілтін алып, қоныс тойын тойлағандар енді қауіпті үйде отырмыз деп арнамызға хабарласты. Сапасы жүргізілген құрылыс салдарынан тұрғын үй кешенінің кіреберісі де адам көріксіз дейді. Рахат тұрғын үй кешенінің рахатына бөленіп үлгермеген тұрғындардың шағымын Тойгүл Нұржанқызы тыңдап қайтты. Осы жазда бір емес екі рет нөсерлете жауған жауын Ақтау қаласындағы тек коммуналдық саланы емес, құрылыс саласында біраз әбігерге салды. Мәселен, бірер апта бұрын бір айлық нормамен тең түскен жауын салдарынан жақында ғана бой көтерген су жаңа тұрғын үй кешені табиғат сынына төтеп бермей іргетасы үгітіліп кеткен. Мың жарым теңге емес, миллион теңге емес, 15 миллион теңге ақша беріп алып, әркімді жауын бәрі сосын мына подвалда өткен жаңбыр жауды. Подвалда ана астындағы подвалға су кетіп қалды. Мен түсінбеймін, ол қандай мекеме екенін түсінбеймін. Тек жаңа корпус тұрғызып қойғанда қиналатын жаңа осы тұрғын халық мысалы алып отырған. Содан менің жағдайым. Бір үй бар деп едім жер ортасында. Бұны бір үй емес, екі үй салып жіберді. А мына негізі архитектурды қарағанда мұне құласа ана үйді бір ата сразу құлатып кетеді. Ондай мен естіп келдім басқа үй салған адамдардан бәрін. Ол бір ма? Бұрын мына жерде балдар айтты, мына жерде тоғызыншыда подъезд болмаған дейді. Оны неде жоқ дейді. А бұны салған, оған әрі лептісі не қаралмаған, конечно, қолын сағасын. Екінші сөз мына су ағарларына ағады, аққан су астына кетеді кәдімгі түгілкі. Мына жердің бәрі уже түсіп жатыр. Тұрғын үйдегі өзге де кем кетікті жөндеу жайын талқылауға келген құрылыс компаниясының бас инженері арнамыздың түсірілім тобын көріп кетуге асықты. Артынша тұрғындардың сапасыз құрылысқа қатысты шағымын қаз элит строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдеріне жеткізген едік. Мынадай жауап алдық. Аталған тұрғын үй кешені 2021 жылдың тамыз айында эксплуатацияға берілген жаңадан тұрғызылған көп қабатты үйлерге құрылыс компаниясы 2 жыл кепілдік береді. Осы уақыт аралығында тұрғын үй құрылысында кемшілік пайда болса немесе қасбеті құласа, компания оны қайтадан қалпына келтіреді. Рахат тұрғын үй кешеніне берілген кепілдік уақытының өтпеуіне байланысты жөндеу жұмысының көлеміне қарай қайта жөндеу жүргіземіз. Алайда ол үшін тұрғындар көпқабатты үйді басқаруға алған компания басшыларымен бірлесіп, құрылыс компаниясына дәйекті шағым жолдауы тиіс. Дегенмен тұрғындар үйдің өзге емес ең маңызды бөлігі іргетасын қалай қалыпқа келтіргелі отырғандарын түсінбейді ал. Тойгүл Нұржанқызы, Мұхаммед Шаткам, Атамекен Бизнес, Маңғыстаудан.